Сәуірдің 6-сына қараған түні Шымкент полиция департаментінің баспасөз хатшысы Мөлдір Бекиеваның өзіне қол жұмсағаны хабарланды. Қазір ол жансақтау бөлімінде комада жатыр. Халі ауыр. 31 жастағы Мөлдір Бекиева өзіне қол жұмсамас бұрын әлеуметтік желіде жазба жариялаған. Онда 2 ай бұрын Шымкент полиция департаментінің басшысы болып тағайындалған Қайрат Дәлбековтен қысым көргенін айтады. Мөлдір оған қарсы шығуға қауқарсыз екенін, оның экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың құдасы екенін жазған. Дәлбеков мырза қызметке келген күннің ертеңіне шақырып, журналистерді өзің жақсы танисың, әріптестерің енді біздің Түркістандағы әдіс бойынша жекелей ставкілерін беріп, мені мақтау-мадақтауға көшіру керек, жайлап, өзің әрқайсымен сөйлесіп шық деді. Қаржы шағын еш уайымдамасаң да болады, шайын майын бәрін көтереміз. Мен бірден шошып кеттім де, бізде бұған дейін ондай жүйе болмаған. Мен әріптестерімнің алдында бұлай жасап абыройымды төкпейтінімді айтып, үзілді-кесілді қарсылық білдірдім. Бұл барып тұрған қылмыс, жемқорлық қой. Мен ешқашан заңсыз әрекет жасамаймын деп ашық айттым. Сол сөзім генерал мырзаға ұнамай қалды ма, білмеймін. Әйтеуір сол сәттен бастап генералдың маған деген көзқарасы күрт өзгерді. Қысымға, қудалауға ұшырай бастадым. Мөлдір хатында басшылық өзін қызметтен кетіру үшін үстінен іс қозғағанын да жазады. Бір апта бұрын желіде Мөлдір Бекиеваның әріптесіне ұрысқан деген аудио тараған. Онда әлде бір әйел әскери шені бар әріптесін балағаттап ұрсады. Бұл аудиодан соң Бекиеваның үстінен билік өкілін қорлау бабымен қылмыстық іс қозғалған. Журналистер талабына қарамастан полиция департаментінің басшысы Қайрат Дәлбековтің өзі комментарий берген жоқ. Департамент өкілдері оның оқу-жаттығуда жүргенін айтты. Қазір оқиға бойынша өзін-өзін өлтіруге дейін жеткізу бабымен іс қозғалған. Суицид бойынша қазіргі таңда өзін-өзіне қол жұмсау жайты бойынша Қаратау аудандық полиция басқармасының Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қалғандары мәліметтер бойынша қылмыстық процестің кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу амалдарын көбінесе ашып айта алмаймыз, ол бойынша қосымша хабар береміз. Оқиға жайлы Ішкі істер министрлігі әлі жария түрде реакция білдірмеді. Қайрат Дәлбековтің хатта айтылған ықтимал заңсыз әрекеттері тексеріле ме жоқ па деген азаттық сұрағына ведомство жауап берген жоқ. Мөлдір Бекиева журналист, бұрын жергілікті және республикалық арналарда жұмыс істеген, полиция департаментінің баспасөз қызметіне басшы болып 10 ай бұрын тағайындалған. Аян Қалмұрат, Дилара Исаазамат Шаңқатов, Азат Ньюс.